Қазір мен мынаны ататын боламын. Бұл сен попыткаң, екінші попыткаң, давай. Кеттік, достар. Е, бұйрабас, как ты? Какой бұйрабас, е. Ассаляму алейкум. Приозерск, легенда. Давай. Міне, видеода. Короче, екеуі 100 мыңға жарысамыз дейді. Кессе, кессе. 50 мың 100 мың теңге. теңге емес, 100 мың подписчикке 50 мың Иә, теңге. иә. Все? Кес. Кестік ал. Все, болды. Болды. Кайфовать хочу, кайфовать. Біздер ана қызды іздеп жүрміз. Дейтін. Тупой. Қайырлы таң, достар, біздер Нұр Сұлтанға келдік. Вроде мені біреу күтіп аламын деген сияқты еді негізінде бар ғой, бірақ қайда ол адам? Походу, ұйқыны жіберіп жатқан сияқты ғой, мені вообще ұмытып кеткен сияқты ол адам ше. Кім екенін айтпай ақ қояйын, жарайды, не важно. Самолеттен жаңа ғана түстім и мінекей уже аэропорттың алдындамын. Менің ұйқысыз жүргеніме білесіңдер ме, уже почти 30 сағаттай болып қалды. Енді бүгін вообще тем более ұйықтамаймын. Білмеймін қалай жүретінімді. Бағана самолет отқан кезде басым просто сынды ғой. Жаман ауырды басым. Менің көзім бар ғой, прям ұйқысы келіп, жұмылғысы келіп тұр ше, бірақ та енді шыдап отырмын қазір. Эх, Роба бейшара, бүгін тем более ұйықтамайсың. В общем, бүгін қиналып жүрейін деп тұрмын ғой, чисто горело ішіп ше. Қазір 2 сағаттан кейін бізде Нұрас келеді. Нұрас енді мініп жатыр самолетқа Қызылордадан Нұр Сұлтанға. Ал мен болсам одан ертерек келіп қойдым да. Енді күту керек Нұрасты, басқа амал жоқ. Е, Бакса! Қалайсыңдар, достар? Қалай жағдай, Бакса? Жақсы, жақсы. Влог түсіріп жатқансың ба? Е, айтпайсың ба, түсіріп бет қолым жумай келеді. Достар, короче, осы мінекей мені күтіп аламын деп ұйықтап қалған. Ұйықтап қалғансың ғой, е, ұят болды, ұят Оны болды, достар, влогта вообще. тұтасың ғой маған. Біреу күтіп алады, и оны айтпай ақ қояйын деп. Ұйықтап қалды ол деп сөйтіп. Мінекей, Бакса ұйықтап қалды О, бізде. достар, кешірім сұраймын, вообще. Өзім звондап оятып алдым ғой, короче. Иә. Короче, қазір Бакса екеуміз енді Нұрасты күтетін боламыз. Қалай? Қалай, брат? Е, бұйрабас, как ты? Какой бұйрабас, е. Шашын Шаш деген ұрып. Шашты жіберген. Бәріне сәлем, достар! Бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Сіздермен бірге мен, Рамазан. Ойлап қалған шығарсыздар, е, Нұрас екеуміз Нұр Сұлтанда не істеп жүрміз деп. Бұл влог ұзақ емес, қысқаша болып шықты. Сол себептен, достар, давайте барынша қолдап кетіңіздер. Нұрас Қызылорда қаласынан, мен Алматы қаласынан Нониға білдіртпей ұшып келдік. Нони біздің қалаға келгенін білмейді, сюрприз болсын деп біздер айтпай келдік. Алдымен Нұр Сұлтанға мен келдім, одан кейін Нұрас келді, сосын Бакса, үшеуміз Нонидің үй жағына бардық. Ал, достар, ары қарай видеоны көре беріңдер. Сіздерге тек қана приятный просмотр деймін. Видеоға лайктарыңды басуды ұмытпаңдар және де арнаға тіркеліп кетіңдер, төменде подписаться кнопкасын басып. Ал давайте, көріңдер. Достар, біздер Нонидің машинасындамыз, бірақ Нонидің өзі білмейді біздің Астанада екенімізді. Технично, короче, құттықтайын деп жатыр Нонидің туған күнімен. Біздер әне шарлар, сондайлар сатып алып қойдық, қараңыздар. Вот осылардың бәрін алып алып, қазір шмоткалердің бәрін алып, керек нәрселерді сөйтіп құттықтаймыз общий жалпы. Иә, сол машинада біздер тығылып отырмыз. Мен басым жаман ауырып отыр еді, сол кішкене жата тұрып шештім жата тұруды. Шештің ба? Қалай шештіңіз? Біздер сағат 2-ні күтіп отырмыз. 2-де барлық балалар жиналады. Потом одан кейін бәріміз құттықтайтын боламыз бірге. И одан кейін 4 күн ба, 5 күн Астанада боламыз, иә? Сосын демаламыз, короче, біздер. Кайфарик боламыз ғой. Кайфовать хочу, кайфовать. Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін бізде авто бай бағдарламасы. Бүгін біздер осы Приораны сатылады екен. Сатылмайды, рады, сатылмайды. Осыны қазір тексеретін боламыз. Чё как, чё почём деп. Нешеде болсын, бауырым? 15 миллион. Негізі мен өзім ұзататын ойым жоқ пока что ше. Егер де бір жақсы адамдар жақсы бағаға сұрап келіп жатса, көреміз ғой бір. Саудада береке бар дейді ғой. Енді біз спонсор болуға дайын отырмық. Одан кейін бәрі жазып кетті. Сатылмайды, мен айтамын, сатылмайды. Короче, Мадияр Пернебайдың тачкасы бұл. Серый Волк деген жігіт қой, Серый Волк. Мадияр Пернебай осылай горилла ше деген, қараңдар. Пуля дура. Осындай горилла, осындай салфетка ұстап жүреді екен, осындай соткасы бар екен зарядкасымен. Сол, короче, балалар болып жиналып жатырмыз мына жақта. Бізге Мадияр қосылды, Жандос қосылды, мінекей бізде. Тұрар қосылып жатыр. Ассаляму алейкум. Приозерск, легенда. Как Влог ты? па? Конечно, влог. Всем привет. Қалайсыңдар? Если чё, мына машина алам десеңдер, қазір Мадияр номерін айтамын деп. Құрметті достар, бізде Нұрас пен Мадияр Пернебай подписчик бойынша жарысамыз дейді. Кеттік па, конкретно? Давай. Міне, видеода. Короче, мынаның Серый Волк деген каналы неше подписчик? Қазір 70 мың болып қалды. Сенде? 63 мың болды. 63 мың. Короче, екеуі 100 мыңға жарысамыз дейді. Кім бірінші 100 мыңға жетеді, 100 мың болып кетті. 50 мың. Міне, кессе, кессе. 50 мың 100 мың теңге. теңге емес, 100 мың подписчикке 50 мың Иә, теңге. иә. Все, кестік ал. Все, болды. Мадияр білесің, Мадияр если бірінші жетсе, сен Мадиярға 50 мың бересің. Иә. Сен күтіңіздер результат. Дым көрмеген дейсің ғой. Короче, мына жақта Нонидің достары бар. Бәріміз жиналып жатырмыз. Бірінші үзіліп тұрғансың ғой. Енді жас бала сияқты қамыр. Нормально, нормально, нормально. Сен жабайы дым көрмеген, кетші. Бүгін бізде организатор Бақса, бәрін жинап жатқан, басын қосатын осы жігіт. Нонидің туған күніне алғысымызды Бақсаға білдіреміз. Әумин, рахмет, сосын келіншегіне. Основной камера мына жақта. Кеттік ал. Қамыр қабылдау ғой, түкірші. Жандос, ұмытпа қазір. Ұйықтап кезде барып, үстіне ұрасың. Өйстіп жеңге, менің дым күнәм жоқ. Бізге берген тапсырма осы. Үй шашамыз. Шок қуанып көрдің бе? Базар жоқ. Кеше ғана Қызылордада сен Алматыда Нони KZ, өзіңіздің ощущениеңізді айтып жіберсеңіз. Достар, мен шокпын вообще. Мәссаған, мұндайды күткен жоқпын. Мынау келеді деп ұмытқан жоқсың ба? Мынау вообще, сен вообще Нұрас Жандос деп жүр десе. Қап-қара ауылдың баласы. Ойбай, бісміллә. Короче, достар, біздер жаңа ғана Нониді құттықтап болдық. Енді біздер неге бара жатырмыз? Развлекательный центр деймін, в общем, боулингке бара жатырмыз ғой, боулинг көңіл көтеруге. Ох, Мадияр. Че там, кеттік па? Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Оразаға болсын, сабақ отыр деп. Ойбай, сабақ өтіп жатыр ғой анау. Сабақ өтіп, за рулем 5 жүр жыл ғой. оқысаң болса, 5 жыл. Қамыр музыка қояйын ба? Бассай музыка. Шайқайын ба? Шайқасайшы. Болды қазір. Астанаға сендердің келгендерін білдіріп жіберейін ба? Білдіріп жіберсей сол. Бүкіл халық Астана білетіндей. А, гаилер көшеге кетіп тұрды, Мадияр әкеліп жатыр, значит, ромалар келді ғой дейтіндей ма? А, болды. Қазір тамыр бір минут. Сәлем, достар, бұл қырық сұрақ. Мадияр Пернебай. Хабиби, come to Dubai болып отыр ғой жақта бізде. Ёп, тігідік басымыздан бас қалмады ғой. Құлақтан түсіп қалған жоқ па? Құлағым түсіп қалды ғой, құлағым Өзі естімей қалды ғой сол. қашып кетті. Ертең 80-ге келген кезде құлақсыз қалып жатпайық. Е, мынау кезінде Мадияр құлақсыз қалдырған бізді деп. Мен кінәламын да, бүйтіп айыптамамын мен конкретно. Ема, прям, прям бар ғой, ана жесткий ана приораның колонкасын айтайын бар ғой. Зверь ғой, зверь. Біздер боулингке келдік, қазір мен мынаны ататын боламын. Бұл сен попыткаң, екінші попыткаң, давай. Кеттік, достар, Роман көреміз. Нормально, пойдет. Кеттік боулингте. Пока что, достар, қараңдар, очко жағынан мен бірінші орында тұрмын. Нұр деп ең соңғы 57 очкомен тұрмын. Мынандай құлақ көрейік. Видеомонтажда өліп жатыр. Иә, сторис салып жатырмын. Мына жерде сен жүрсің, қара. Біздер ауызашардамыз, ауызашар. Тойдың ба, е? Иә. Мен ұйқым келіп өліп жатырмын мына жақта. Че там, Ареке, не дейсің? Қауыз. Жігіттер, сүйер қауым. Жиналып қалыпты. Нонидің туған күні бүгін, короче. Е, түсірмеші мені. Қойшы, түсірейінші. Қазір? Террасада сол өзіміз жиналып отырмыз, жігіттер болып. Ал Мадияр үйіне кетіп бара жатыр. Жолығамыз ғой, родной. Влог бітіп қалмайтын шығар осы жерден. Бітпейді ғой. А, болды. Жолығамыз онда. Ал, кеттім мен, Мадиге барамын үйге. Жақсы. Короче, Мадияр үйіне кетіп бара жатыр. Біздер де ауызашар бітті, туған күн бітті. Енді туған күнді кішкене ауызашар қылдырып өткіздік. Ондай қатты ондай билеу, у шу емес. Біздер ана қызды іздеп жүрміз. Дейтін. Кайфовать хочу, кайфовать! Кайфовать хочу, кайфовать! Кайфовать хочу, кайфовать! Қайдасың? Қайдасың? Моя любовь. Любовь моя деп па? Достар, осымен влог аяқталды. Барлықтарына рахмет соңына дейін қарағандарыңызға. Біздер сол күні Нұрсұлтанда 4-5 күн болған болатынбыз. Бір апта бойы кішкене демалдық. Осы влогта тек қана Нонидің туған күні жайлы түсірдім. Ал егер де тағы да шынайы влогтар көргілерің келсе, менің инстаграм парақшама жазылып кетіңдер. Сол жақта мен өзімнің лайв контенттерімді салып отырамын. Өзімнің не істеп жүргенімді барлығын көргілерің келсе, инстаграмға тіркеліңдер. Рамазан кюзі деп іздесеңдер, шығады. Осы видео лайктарыңды басыңдар, арнаға тіркеліңдер. Сіздермен болған мен, Рамазан. Келесі влогта көріскенше, барлықтарына сау болыңдар, достар. Давайте.